Бүгін сыртқы істер министрі Ерлан Ыдырысов канадалық әріптесі Джон Бертпен кездесті. Тараптар екі елдің ауыл шаруашылық, көлік өнеркәсібі, сондай-ақ жоғары техникалық білім беру саласындағы ынтымақтастықты кеңейту мүмкіндіктерін талқылады. Канада ең алып инвесторлардың бірі. Қазақстан экономикасына салынған шетелдік қаржының көлемі 6 миллиард доллардан асты. Басым бөлігі мұнай-газ бен уран өнеркәсібі салаларына бағытталған. Өз кезегінде Қазақстан канадалықтарға ауыл шаруашылық техника мен құрал-жабдықтарын ірі экспорттаушы ел. Сонымен қатар әріптестер екі ел арасындағы тағы бір келісімге келетін туралы уағдаласты. Біз шетелдік әріптестермен Қазақстан азаматтарының Канадаға жүріп тұруын жеңілдету мүмкіндіктерін тиянақтап алуды жөн көрдік. Бұл мәселені жақын арада қолданысқа енгіземіз деген ойдамыз.